теледидардағы қария, өмірдегі Бекжан Тұрыс. Кеше сол бір аймақты, бір ауылды, бір қария ұстап отырады. Әкімдеріміз сол қариялардың сөзін тыңдайды. Бүгінде олай емес. Бағытта өзі және өмір туралы сыр шертеді. Өйткені мен бұрыннан қазақты жүрегім соғады. Ол үшін алғы алысып жүрген азаматтың бірі. Ол ел болашағын ата дәстүр салтымен байланыстырады. Ата дәстүріміздің бәрі адыра қалып баратқан. Соны көрген кезде қанжылайым, соның дейін бар жағындай. Амалым манша, амалым деген айтамыз. Бейсенбі, 40-тің 20-сы күні кешкі 20 сағат 20 минутта бағытта Бекжан Тұрыспен болған сұхбатты көріңіздер.